أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. توستق قطناس деген исламда аса маңызды тақырыптардың негізінің біріне жатады. Исламда ата-анасын сыйлау және өз бауырларын сыйлау, тіпті ата-анасының өзінің бауырларын сыйлау, оларды құрметтеу, олармен жақын қатынас болу, ол исламдағы үлкен сауапты істерге жатады. Ал енді ақыретте адамның, мысалға, ата-ананың баласымен қалай болады қарым-қатынасы деген сауалға келетін болсақ, оның қарым-қатынасы арғай жалғасады. Мысалға, некені алып қараңыз исламда. Бұл өмірде, егер ерлі-зайыпты некелі болатын болса, оның некесі бұл өмірде өткеннен кейін де қияметте жалғасады. Солай ғой. Бір некенің өзі қияметте, осы дүниеде қиылған некенің өзі жұмақта жалғасатын болса, ерлі-зайыптылар сол некесімен, бұл дүниеде қиылған некесімен әзуәжі мұтахара деген аятта айтылғандай сияқты бір-бірлерімен тазарып, жан дүниесі, жүрегі тазарып, жұмақта өмір сүретін ақиқат болатын болса, әрине туыстық қарым-қатынас та сол дүниеде, бұл дүниеде бар болған секілді махшарда да жалғасады және жұмақта да жалғасады. Ал енді кейбір аяттарда махшарда туыстық қарым-қатынастың болмайтындығы туралы аяттар бар. Хадистерде бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның кейбір бір қателеспесем екі жерде мен ұмытып қаламын, сендерді көмектесе алмаймын деген хадистерге қарайтын болсақ, ол жердегі махшардағы туыстық қатынастың үзілуі тұтастай үзіліп кету емес. Махшардағы есеп-қисаптың ауырлығына қатысты айтылады. Ал мына аятта Абаса ва тавалла аятты қарайтын болсақ, былай дейді: Яума яфирлул марру мин ахихи ва уммихи ва абихи ва сахибатихи ва банихи дейді. Міне, осы аятты қарайтын болсақ, сол күні, яғни қиямет күні, яума яфирлул марру мин ахихи, ол адам өзінің бауырынан қашады, және өзінің атасынан, анасынан қашады, және өзінің әкесінен қашады. Және сахибатиху банихи, және баласынан, әке баласынан қашады, шеше баласынан қашады, бала анасынан қашады, ата өзінің ұрпағынан қашады. Біз мысалға бұл өмірде жеті ата бабамға дейін танимыз, жеті атасын білмеген жеті атасы дейміз ғой, бірақ махшарда осылардың барлығы ұмытылады. Неге? Өйткені махшарда әркім өз-өзіне жеке-жеке есеп береді. Ана екеш ананың өзі бұл өмірде өзінің, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның хадисі бар ғой әлгі, бір ана өзінің баласын зыр жүріп іздеп жүреді ғой. Сөйтіп бір уақытта әр баланы көріп өзінің баласы екен деп қойып, ең соңында өзінің баласын тапқан уақытта сол баланы құшақтап сүйеді. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтады, мына ана сол баласын барып отқа тастай ма деп сұрасаң, бұл тастай ма дегенде сахабалардың барлығы, жоқ, ол баласын отқа тастамайды, ондай тастауы мүмкін емес дейді. Міне, ендеше Алла тағала да өзінің құлдарына деген рахымды еш уақытта жаһанамға тастағысы келмейді, бірақ адамдардың өздері жаһанамға қарай ұмтылады деген хадисті алып қарайтын болсақ, сол ана махшарда өзінің баласына қарай ала ма? Ала ма? Баласына қарай алмайды. Бірақ қандай баласына? Өсіп кеткен баласына, балиғатқа толып өскен баласына қарай алмайды. Ал сәби баласына келетін болсақ, сәби, бұл өмірде балиғатқа жетпей қайтыс болған, әлгі шейіт болған баласына келсек, керісінше олардың ол неде махшар алаңында олардың пайдасы тиеді. Әлгі ол туралы көптеген хадистер де бар. Өйткені сәби бала махшарда өзінің ата-анасына шапағат етеді. Өйткені ол неге қашпайды ата-анасынан? Қашпайтын себебі онда күнә жоқ, ол бейкүнә сәби болып бұл өмірден өтіп кетті. Сол себепті ол бір періште ретінде ешқандай күнәсіз болғандықтан өзінің ата-анасына қолына ұстап жетектеп иншалла жұмаққа барады. Ол туралы хадистер де бар. Енді осы хадиске қарасақ, бұл баланың ата-анасынан танымай қол үзіп кеткен жері бар ма? Сол жерде қол үзіп кеткен жоқ қой,
жұмаққа бірге кетіп жатыр. Ал осы хадистерге қарасақ, әрине, жұмақта ата-ананың өзінің балдарымен бірге болатындығы туралы, егер жәннатқа нәсіп болатын болса, осы жерден көрінеді. Және туыстық қарым-қатынастың исламда өте маңызды болған тұрғыдан да жұмақта бірге болатын көрінеді. Қысқаша айтқанда, мына ғой мәселе. Бұл өмірде туыстық қарым-қатынаста адам қандай қарым-қатынаста болады? Жұмақта да дәл солай боласыз. Бұл өмірде адам баласы мынау жанымен де, танымен де сіз мына өмірде қалай өмір сүрдіңіз? Бір алманы ағаштан үзіп жедіңіз, бір алмұртты барып ағаштан үзіп жедіңіз, бақшадан барып әлгі нені қауын қарбызды үзіп жедіңіз, дәл сол секілді жұмақта да осындай бір өмір бар. Бірақ ол оуту бекімді шәбихан дейді Құранда аятта, ол бірақ ол жердегі өмір басқа, мүлдем басқаша өмір. Пайғамбарымыз сұлтан не дейді, ол жұмақта адамдар да кіші дәрет болмайды, үлкен дәрет болмайды. Олардың тарақтары алтыннан болады, және оның үстінен шыққан тер миск хош исті болады деп айтады. Бір сахаба сол кезде сұрайды, ол жерде ат бола ма деген кезде, иә, қалаған барлық нәрсе болады, бір ғажайып бір ат болады, сол атқа мініп қалаған жеріңе ұшып барасың дейді. Яғни қанатты ат деген, бірақ қандай қанат, құс сияқты қанаты бар ма, ол жағы біз үшін беймәлім. Өйткені жұмақ, пайғамбар хадис айтқандай, көз көріп құлақ естімеген адамның қиялында келген нәрсе. Бірақ ол жерде адамдардың жасы, бір хадистерде айтылады, 30-да болады дейді. Яғни кейбір әйелдер қыздары 18-де болады деген бар, жоқ, ол емес. Барлығында бір жаста, 30 жаста болады. Мен 30 жаста болса, өзінің ата бабасымен қалай араласады деген мәселе келетін болса, онда тұрған ешесі жоқ. Мысалы, сіз ойлап қараңыз, кейбір 100-ге келген кісілер болады, 90-ге келген кісілер болады, өте жап-жас секілді болады. Мысалға, әлгі шикі тамақ жейтіндер бар, шикі тамақ жеушілер деп атайды оларды. Сонда қарасаңыз, жасы 90-да, бірақ түрі 30-да. Сол 30-да басталған, сол үйінде қалып кеткен. Мінекей сол секілді өзіңіздің ата-бабаларыңызбен бірге боласыз. Бірақ ата-бабаңыз сіздің түріңізде болуы ешқандай да оны тұрған нәрсе жоқ. Пайғамбар хадисінде айтқанда, бірақ адамның бойы 60 аршын, 60 қарыс болады дейді. Яғни ғазіретті адамның 60 қарыс болғаны секілді. Яғни Құранда пайғамбар хадисінде зирақ деп айтады. Зирақ дегені кейде қарыс дейді, кейбіреулер оны аршын деп айтады, әртүрлі айтады. Дей тұрсақ та, сол 60 деп отқаны бір шамамен бір 30 метрдей, 20 метрдей адамның бойы болады. Бірақ барлығы да сол бұл өмірде қалай өмір сүрсе, өзінің ұрпағымен, ата-бабаларымен, туған туысқандарымен болатын болса, егер жұмақта нәсіп болса да, ол жерде де сондай болады. Өйткені өмірдің қызығының өзі сол. Қалайша сіз өзіңіздің әйеліңізбен бірге боласыз, бала-шағаңызбен де бірге боласыз, ата-бабаларыңызбен бірге боласыз, әйеліңізбен, әйеліңізбен қандай қарым-қатынаста болсаңыз, бала-шағаңызбен де сондай туыстық қарым-қатынаста боласыз. Яғни бұл өмірде қандай өмір сүрдіңіз, осы өмірде қандай өмір сүрдіңіз, жұмақта да солай өмір сүрсіз. Бірақ жұмақтағы өмір, шынайы өмір, бұл жерде мүлдем басқаша ғажайып өмір. Ол жерде де пайғамбарымыздың кездесуі бар, пайғамбарларымыздың кездесіп, сол пайғамбарларымыздың жүздесіп, олармен сұхбаттасуы бар. Ал енді осы жерде мынандай сұрақ бар. Ол жұмақта адам жалықпай ма деген, жұмыс істемесе жалықпай ма деген, ау ағайын, ол жұмыс сынақ үшін берілген бұл дүниедегі нәрсе. Нағыз өмір жұмақта басталады. Яғни ол жерде ешкім бос ерігіп жүрмейді. Ол жерде Алла тағаланың құдіретін тамашалау өмірі, ол жердің өзінің басқа бір өмірі бар. Сіз оны бұл өмірде жұмыс десеңіз, ол жұмыс болып аталмайды, басқа нәрсе болып аталады. Бірақ оның сіз ол жерде күн сайын, былайша айтқанда, қолыңыз тимейтін, күн сайын сол бір қызықтан бір қызық, бір ғажаптан бір ғажап, басқа бір тамашадан тамаша, басқа бір қабілеттеріңіз көрсетуі бола ма, басқа деген секілді, ол жерде бір ғажайып бір өмір бар. Және ата-ана, ата-ана болып қалады, балаңыз бала болып қалады, ата-бабаңыз ата болып қалады.